Ертеде апаларымыз ұршығын үйіріп, жібін өріп, шұлығын тоқып отырушы еді. Сондай сәттерде әжелеріміздің ісін бұл не бейнет деп таңғалушы едік. Қарт аналарымыздың ерен еңбегінің байыбына бармаппыз. Сөйтсек, әжелеріміз өзінің көңілі қалаған істі жасап қана байыз табады екен ғой. Қазіргі тілмен айтқанда, тоқыма өнері әжелеріміздің хоббиі болған. Ал осы хобби жайлы біз не білеміз? Және ел не дейді? Ассалаумағалейкум, құрметті телекөрермен. Асыл арнадан алыстамаңыздар. Бүгін біз хобби жайлы айтамыз. Әр адамның қызығатын, әуестенетін ісі болады. Әдетте мұны хобби деп айтамыз. Ағылшын тілінен тәржімалағанда хобби сөзі әуестену, сүйікті іс деген мағынаны береді. Хобби сөзі термин ретінде Еуропада қалыптасып, тілдік қорға енді. Жалпы енді мынау хобби сүйікті іс деп айтып жатамыз ғой, бұл психологиялық тұрғыда. Жалпы айтатын болсақ, адамның физиологиялық, психологиялық, биологиялық өзінің ерекшеліктері болады әрбір адамның. Ал енді мынау сүйікті ісі ол туа біткен адамның бойындағы қабілетіменен сәйкестендіріп жасайтын өзінің сүйікті ісі болып есептеледі. Жалпы егер осы тұрғыда жаңағы мен айтқандай бойындағы қабілетіне сәйкес келетін сүйікті іспен айналысса, ол адамда ертең есейген сәтте, балада айтатын болсақ, мысалы есейген сәтте оның жаңағы бір стресстерге қарсы тұруына, күйзеліске қарсы тұруына бір өзі бір күш береді. Ал осы хобби адам бойында қалай қалыптасады? Маманның пікіріне жүгінейік. Бір себептерін айтатын болсақ, ол кішкентай кезде өзінің сол қалыптасып қалған баланың бойында сәбилік шақтан бері, мынау менің ойыншығым, бұған тиіспе. Я болмаса әрі қарай сол ойыншықтарға қызықты. Күнделікті жұмыс адамды қатты қажытады. Ал шаршаған адамның дұрыс тынығуы оның денсаулығы мен еңбек өнімділігінің кепілі. Кейбір адамдар жұмыстан қолы қалт еткенде көңіліне ұнамды, жүрегі қалаған іспен шұғылданады. Бірі сурет салып, бірі кітап оқыса, өзге біреулер түрлі заттарды жинап, жаны сергіп қалады. Зерттеуші ғалымдардың пайымдауынша, жұмыстан шаршаған адамның белгілі бір хоббимен айналысуы миының жұмыс жасау әрекетін 30%-ға жақсартады екен. Мысалы, ата-аналар қазір былай деп жатады балаларына, 11-ші сыныпта или 9-дан бастап, сен осы мына нарықтық жағдайға байланысты еліміздегі мынау мамандық, осы мамандыққа оқысаң, осы мамандықты үйренсең, сен ертең тез жұмыс тауып аласың. Е болмаса мынаның төлейтін ақшасы аз екен, сен осыған бара сал деген әңгіме айтқанда ертең ол бала өте қатты қиналады. Егер сол сәйкес жаңағыдай ата-анасының айтқан ісіне ол бала жақсы бойында қабілеті болып, жақсы жаңағыдай бір әрғадай алып кете алатындай болса, ол әрине құба-құп. Ал енді керісінше болатын болса, бала қаламаған ісімен айналысатын болады, қаламаған оқуын оқитын болса, онда ол бала ертең ол жақсы дамымайды да, сонда күйзелісте, үнемі күйзелісте жүріп, сондықтан ата-аналардың есіне, яғни баланың бойында қабілеті, оның сүйген ісі, сүйікті ісі не, соны біліп барып жаңағыдай баланыға бағыт берген дұрыс деп ойлаймын. Хоббидің түрі көп, әр адамда ол әртүрлі болады. Кітап, қалам, хат маркаларын жинау сияқты жеңілістермен айналысуға көп уақыт кетпейді. Десек те, естімеген елде көп деген тәмсілді еріксіз айтқызатын хоббидің түрлері де жоқ емес. Мәселен, аяғына арқан байлап, көпірден секіргіш жүрек жұтқандар мен толқындармен жарысатын сёрферлерді көріп жағаңды ұстайсың. Экстремалды бір бірдеңені сезінгісі келетін, экстремалды сондай бір ощущение сезінгісі келетіндер, яғни енді ол деген гормональный бір өзгерістер, бұл жерде енді эндокринолог, жаңағы терапевт, психотерапевт, психологтардың тіпті ол сондайға араласып, айналып кететін болса, онда мамандардың комплексті кешенді түрде көмегіне жүгінген жөн. Себебі енді ондай адамдар жоқ емес, бар. Яғни таудан жаңағыдай секіру, немен ұшу, парашютпен түсу, соны қайта-қайта қайталана беру деген сияқты. Яғни өзінің ішкі қорқынышын жеңу үшін жаңағыдай парашютпен секіру. Ол енді ондай адамдар бар әрине.
Психологтар адам өзі сүйіп жасаған жұмыстан үлкен нәтижелерге жетеді дейді. Шынында, ынтамен жасалған істің нәтижесі көп күттірмейді. Елімізде сүйіктісін кәсібіне айналдырған іскер азаматтар аз емес. Сүйікті ісімен айналысқан адамдардың жетістікке тез жетуінің сыры неде? Мен жаңағы бір бизнесмендерді жетістікке жеткен адамдарды білем. Өзінің қабілетіне байланысты жаңағы сол іспен айналысқан ол бара-бара сүйікті іс болып кетеді. Соныменен жаңағы оны бизнеске айналдырып, жақсы жетістікке жеткен жас жігіттер де, қыздар да, азаматшалар да бар. Себебі өйткені ол өзінің сүйікті ісімен айналысып жатыр ғой. Яғни ол адам өзінің мына ішкі энергиясы, ішкі эмоциялық жағдайы сүйікті ісімен айналысқаннан кейін жаңағыдай әрі қарай жасай берге құлшыныс пайда болады да, жаңағыдай бір үстіне жаңа бір жетістікке жетуге бір жақсы бағыт бағдар алып отырады өзінен өзі адам. Шоқан Уәлихановтың қазақтан шыққан тұңғыш коллекционер екенін білеміз бе? Атақты ғалым сирек кездесетін кітаптарды жинауды әдетке айналдырған. Шәңгерей Бөкеев пен Әліби Жангелдин еліміздегі алғашқы фотографтар. Ұлтымыздың дарынды тұлғаларының таңғажайып суреттерін көрмелерден жиі кездестіруге болады. Тұрсынбек ағамыз, мысалға Кәкішев, ол қамшы жинайтын. Мен білем, қамшының түр-түрін жинайтын. Әр адам әр нәрсеге қызығады, біреулер мысалға мына Дос Көшімов деген замандасымыз ол піл жинайды екен. Оны мен бір жерден оқып ерекше таңғалған. Пілдің төрт түрі, 2 сантиметрлік пілден 2 метрлік пілге шейін жинаған. Ол да бір қызық мысалға. Ал енді осы Тұманбай ағамда мысалға ол үйінде талай болып жүрдік. Осы кәдімгі ескіліктің заттарын жақсы көретін. Одан кейін Қадыр ағаны енді мен мысалға ондай бірдеңе жинап жүргенін көрмедім, бірақ Қадыр ағаның хобби ол кітап жинады ғой енді ол. Ол кітап жинады Қадыр аға. Ол үйінде не бір кітаптың түрлері болды. Құдамыз бар біздің мына Астраханда. Сол кісінің бір әңгімесі есіме түсіп отыр. Сонда бір татар кісі мына марка бар ғой кәдімгі. Филателия дейді ғой. Сол марка жинап, сол маркадан жаңағыдай үлкен өзіне жағдай жасаған маған айтып таңғалған. Ол шығармашылықтан өзге менің тіпті ең бір сүйікті нәрсем кәдімгі мына тарихи деректі фильмдер қазір көп қой мысалға. Сол тарихты, терең тарих, арғы тарихтарды мысалға зерттегенді, соны білгенді ұнатамын да, содан кейін қолым босай қалса, жаңа шығармашылықтан да қолым сәл босағанды қалт етсе, мен сол тарихи деректі фильмдер қараймын. Содан кейін кәдімгі танымдық, ғылыми танымдық деректі фильмдер қарағанды жақсы көремін. Байқасақ, хобби бұрынғы ата-бабаларымыздың заманнан келе жатқан үрдіс. Мәселен, олар ұлттық құндылығымыз болып бағаланатын дүниелерді жинаумен әуестенген. Көне жәдігерлерді жинау, бабалардан қалған асыл мұраларды қастерлеу, олардың басты кредосына айналғаны шындық. Сөздергері Мұхтар Әуезовтің Абай жолы роман эпопеясын алып қарасақ, хоббидің сан түрін кездестіруге болады. Бір адамдар бар, өзінің жаңағы құмарлығын басу үшін, жаңағы қызықшылығын басу үшін бір биік-биік жаңа нелерден секіріп жатады. Біреулер жаңағы парашюттан секіріп жатады. Олар үшін бір қызық көрінеді. Өзін сүйтіп бір жаңағыдай ләззаттануы мүмкін. Мұндай ләззаттарды әрине біз іздейтін болсақ, ислам дінінде бар. Серуендеу бар. Яғни аң аулауға болады. Әрине ол аң аулаған уақытта кез келген аңның бәрін атып өлтіре беру емес, оның бәрі ысырап болады. Табиғатты тамашалауға болады. Сол аңдардың жаратылысына қарап таңдануға болады. Субханалла, қандай керемет жаратылыс. Біздің аталарымыз ол бекер аңшылық құрып, бекер саятшылық жасап жүрген жоқ. Ол өмірдің рахаты да, рәті де мысалы сол ғой енді ол. Шын мәнінде бос уақыт, анау адреналин, кәдімгі ана бүркіттің шаңқ етіп көтеріліп, тас тұрай түйіліп, құйылып келе жатқанда мысалға, көкжал бөріні бүріп алып жатқанда қандай мысалға адамда адреналин болады. Мысалға тазын шалып жетіп, жаңағы арламды жығып жатқанда, артынан жаңағыдай өзің келе жатсаң жаңағы аттың үстінде, ой, одан асқан қандай адреналин болады. Сол сияқты бұл біздің бабаларымыз мына табиғаттың өзімен жаратылысы бір, сол табиғаттан шынында ләззат алуды да білген ғой. Болар бала жасынан, бабадан қалған нақыл бұл.
Астарында телегей әпсана мен терең ой жатқан тәмсіл сөздің айтпағы мынау. Яғни, үйдегі атана төңіректегі қауым тілі болдырғаққан бүлдіршінге нені үйретсе, қай істі үлгі қылса, бала соны өнеге тұтады. Балалар, бос уақытын алысатын сүйіктістерің қандай? Менің бос уақытта сүйікті істейтін айналысатын заттарым сурет салу. Суретті не үшін саласың? Ол менің қолымды жаттықтырады, қиялымды сергітеді. Тағы немен айналысқанды ұнатасың? Тағы да ермек сазбен айналысқанды ұнатамын. Бәрекелді, сен бос уақытында немен айналысқанды ұнатасың? Мен бос уақытымда футболмен ойнағанды ұнатамын. Иткені доп тепкенім бойыма серігеді. Спортпен айналысқанды өте қатты жақсы көремін. Бәрекелді балалар. Алапай, осы кішкене бүлдіршіндерді бос уақытында сүйіктістермен әуестендіріп, олардың болашақта тәрбиелі азамат болып өсуіне септігін тигізеді ғой. Әрине септігі үлкен тиеді. Себебі баланың бос уақыты болмаса, жаман әдеттерден аулақ болуға ең бірден бір орын алатын осы бос уақытында сүйікті ісін баланың бағыт-бағдар беру. Бос уақытында сүйікті ісімен айналысу күн тәртібін дұрыс сақтауына жақсы баланың, және ойының, қиялының өсуіне жақсы. Айтып жатыр ғой балалар, шығармашылықпен айналысқанды көп жақсы көреді, табиғатты суретін салған жақсы көреді көп бала. Оған біріншіден баланың өз қызығушылығы керек, содан соң қабілеті және онымен айналысатын уақытының болуы. Өзінің қызықты ісіне, сүйікті ісіне мен айналыстыру, ол үйде де ата-ана баланың басты тәрбиешісі ғой. Ата-ана өздері қарау керек, бақылау керек бала. Менің балам қандай нәрсеге қызықты? Балам мысалға 3 жастан кейін өздері белгілі болады, неге қызығушылығы артады. Менің өзім де ата-аналарға енді сұрап жатады, менің балам неге икемді күні бойы қасыңызда ғой сіз, әңге барасыз, сурет салдырасыз, қандай қай жағына икемі бар деп. Мен айтып отырамын, хоббиімен өзінің айналысуына тыйым салмау керек. Кішкентай жастан бастап, сәбилік кезден бастап өзінің баласын не нәрсеге қабілеті бар, ол не нәрсеге икемді, сөзге ме, гуманитарлық жағына ма, не болмаса жаңағы бір басқа да бір техникалық жағына ма, сондай соны қадағалап отыру керек. Ата-ана өзінің баласын қадағалайды ғой, сол міндетті түрде қадағалап біліп қандай нәрсеге икемі бар, соны қадағалау арқылы жаңағыдай балаларына бағыт-бағдар берген дұрыс. Қазақ дінге берік, дәстүрге бай халық. Іс шешілмей, түйіні ағытылмай жатса, дін мен салт-дәстүрдің кеңесіне салып, тігісін жатқызып отырған пайғамбарымыз, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, бос уақытын Раббысына құлшылық жасаумен өткізген. Ол кісінің көңілі ұнатқан істердің бірі немерелері Хасан және Хүсейнмен ойнау болған екен. Ал осы шетел тілімен айтқанда хобби туралы асыл дініміздің пайымдары қандай? Асыл дініміз қолы босаған адамды нендей іспен әуестенуге үгіттейді? Бір нәрсені жинайды, коллекционер дейміз ғой, әуестенеді. Ол жинаған нәрсесі оның қияметіне, осы дүниесіне пайда болма. Ауыл болмаса, пайда болмаса, сен соған ақша жұмсадың, ол ысраф болмай ма деген нәрселер отырады. Күреспен, басқа-басқа нәрселермен шұғылдану, жүгіру, жаңағыдай спорттық жүгіру дейді ғой, спортивный ходьба дейді. Соның өзінде пайғамбарымыз шұғылданды, оларды істеді, оны сүйіншіледі. Біздің өміріміз өзі мәнді болуы да, мағыналы болуы да, біз уақытымызды, іс-әрекетімізді, сөйлеген сөзімізді бос сөзден, пайда бермейтін нәрседен, зиян беретін нәрседен сақтау. Қай кезде екенін есімде жоқ, аббасидтердің дәуірінде ме екен, бір кісі болған екен, өнері болыпты. Иненің тесігінен 100 жіп өткізеді екен бір тебен иненің. Сол бір патшаға барған екен, сол патшаның көзінше сол өнерді көрсеткен. Содан кейін ол патша оған айтыпты, 100 алтын ақша беріңдер деген. Оған ол қуан, содан кейін апарып 100-100 соғыңдар депті. Оны кетіп бара жатқан кезде айтқан екен, бұл қалай, 100 алтын ақша жарайды, сол 100 үйіне өткізгенім үшін өнеу. Енді дүрені не үшін деген кезде пайда жоқ қой адамда. Басқаларға пайда бар ма? Пайда жоқ. Яғни біз не нәрсені еткен кезде мұсылман адам біз Құранға, жай пайғамбарымыздың сүннетіне және де дінімізге қайшы келмей ма деген нәрсемен сараптап істеуіміз керек. Бүгінгі хобби ұлттық сана бағытынан ауытқып, басқаша сипат алып бара жатқандай. Қазіргі хоббидің түрі де тым сұрғылттанып барады. Бүлдіршіндеріміздің мінезінің көркем,
дүниетанымының таза болуын айқындайтын бірден бір фактор олардың күнделік тәуестінетін іс екендігі белгілі. Ендеше әкесі ұлының, шешесі қызының күнделікті айналысатын сүйіктісіне аса мән берген абзал. Осындай кішігірім қадамдар жасау арқылы біз ұрпағымыздың өнерлі де өнегелі болып өсуіне жағдай жасаймыз.